кегенмен еңбекші қазақ ауданының шекарасында жол апатына ұшыраған туристік автобустың жүргізушісі қамауға Тек тексеру кезінде автобусты тізгіндеген азаматтың жүргізуші көәлігі болмаған анықталды енді тасымалдаушы компанияның есі көлікті басқаруды құқығынан айырылған адамға берген үшін айыппұл төлейді еске салайық кеше автобус аласа асуының бұрылысында жолдан шығып аударылып кеткен еді ішінде отыз жолаушы болды олардың 25-і түрлі деңгейде жарақат алып ауруханаға жатқызылды